Президентке ауыл халықтық демократиялық патриоттық партиясының атынан түскен кандидат жигули дайрабаев ақмола облысына барды аршалы ауданындағы макарон комбинатының жұмысымен танысып шықты тұралап қалған саланың тамырына қан жүгірту жолдар туралы әңгімелесті кәсіпкерлермен пікір алмасты бұдан соң анар ауылының тұрғындарымен кездесіп сайлау алды үгіт бағдарламасын жұртшылық назарына ұсынды бір мекеме бір ауылды асырай алады сондықтан біз бүгін барған диірменнің хал ахуалы қазір өте нашар өкінішке қарай қазіргі таңда мысалға астық бидай қымбаттап жатыр қазір ол мекеменің жұмысы бұрынғыдай емес тұр міне бірнеше ай болды өздерінің шығаратын астықтарын бір екі үш айдай өңдеді жөндеді бітті енді тұр